Ок, кішкентай сазан. Біздің таңнан бері күткен алғашқы олжамыз. Ну өз қандай керемет. Тура баяғыда ауылдағы апамның қорты сияқты. Бір екі рет алып сол қамыстардың түбіне лақтырып-лақтырып қой. Ақырын біз қармамызды лақтырамыз дегенше балық та жиналып қалар. Бұл жем қолдан жасалған, яғни өзім жасаған жоқ, дүкеннен сатып алдым. Қандай да бір зауыт немесе бір өндіріс орындарында жасалмады бұл, тек қана сол дүкен сатушының өзі қолдан жасапты, бірақ қандай қоспа бар екен оны нақты айтпады, құпия сақтауды жөн көрді. Бірақ мұны мында құлпына кездесі сондай мүмкіп тұр. Біздің мынау жем сауымызға әбден жақсылап нығыздап тұр. Жемімізді салып қоямыз да. Оны әдеттегіден еніп осымен бірнеше хабарға ұстап жүрмін. Жүгері арнайы, ол да қолтымай. Міне қараңыздар, жем саудағы жеміміз де қолтымай. Әрмекке де жүгерінің қолтымайын. Дәмін беретін, исін беретін жүгерін сағып пайдаланамыз. Сонда бәрі бір келгі болады. Исі де бір келгі тарайды. Бісміллә. Ақбалық, ақбалық, қармағымда қаппалық. Қамысқа дейін шамамен бір 30 метр. Соғанға дейін 700 метр сынайын. Көрек. Қамысқа сәл жетпей қалды. Бұл Балқаш көлінде көптеген балықтың түрлері мекендейді. Жыртқыш балығы болсын, ақ балығы болсын, барлық түрін кездестіруге болады. Әсіресе мына көп жерде кездесе бермейтін қызыл қанатты алабұға балығы қызыл кітапқа енген. Одан кейін еті де, уылдырығы да бағалы, бекіре балығы да бар. Бұл балықтар қызыл кітапқа енген. Және де бұл балықтар жаңағы қармаққа көп ілге бермейді. Егер қармағыңыз іліккен жағдайда оны өзіңізбен бірге үйіңізге алып кетсеңіз, жолда табиғат қорғау қызметкерлері тексеріп сондай жағдай болатын болса заң аясында жауапкершілікке тартыласыз. Анау бір жерде ана қамыстың түбінде сазандар жүйткіп жүргенін байқалып біз сол жаққа қарай қазір лақтырып қойдым қармағымды. Қазір ақырын қармақты қаба ма қаппай ма? Қане қане
Судың беті кәдімгідей балықтың жүйткігінен байқауға болады. Ауа райы сондай бір керемет болып тұр бүгін. Нағыз балық аулайтын күн. Қараңыздар, күннің шуағы қандай нұрын шашып тұр. Жел де жоқ. Тек қана құстардың сайраған дауысы. Бір керемет бір демалыс болып отыр бір жағынан. Енді бір аса күтіп отырған мына шылдырмақтың өнін есту. Әзірге тұныш, келгенімізге бір сағаттан асты. Қармақтарымызды қапқан жоқ. Мен үш қармақ құрып қойдым, екі қармаққа жүгері салдым, біріне құлпынайдың иісін беріп тұрған жүгері, екіншісіне балдың иісін беріп тұрған жүгері, үшіншісіне шылаушын салдық. Үшеуін де тексеріп көреміз. Сәлден кейін спиннингтік саппен көксеркеге, ақсыла балығына лақтырып көреміз. Бағымызға қарай енді бүгін қайсысы жүреді екен, сәлден кейін оны көріп жатырмыз. Балқаштың жағасы мен осындай. Мынандай ашық жағалау табу өте қиын. Сондықтан мына қамыстың арасынан тұрып қармақ лақтыруға тура келеді. Мына байқасаңыздар, мына бір жер бір өткел. Мына оң жағымда шағын ғана бір көл бар. Яғни шығанақ секілді. Негізгі үлкен көл мына қамыстың ар жағында. Осы екі көлдің ортасып жатқан мына осы бір өткел. Әрине көбіне осындай өткелге балық арбер көп жүйткіп жүреді. Бірақ қазір қандай да бір нәтиже байқап тұрған жоқ. Анау бір жерден де лақтырып көрдік, мына бір жерден де лақтырып көрдік. Ал енді қарасаңыздар, анау қамыстың түбінде балықтың жүргенін аңғаруға болады. Сол жаққа қарай да лақтырып жатырмыз, әлде біздің жем қызықтырмай тұр ма екен. Бірақ шылаушынды лақтырдым, басқа да жүгерін лақтырып жатым, қарапайым жүгерді де салдым. Әзірге қармақтар үнсіз болыптар. Болмаса үлкен көлге қарай шығып көл көрік. Сол жақтан спиннинг саппен жұмыс жасаған адам ыңғайлы, жағада ашық кішкене. Жерге де қазір құр босқа отырғанымызша спиннингті де көрейік лақтырып. Мен бүгін жаңа қармақ алдым. Спиннинг қармақпен балық аулау бойынша өзім аса бір қатты тәжірибем жоқ. Жаңадан үйреніп жүрген адам едім өзім де. Балықшылардан сұрастырып қазір ең алғашқы менің нағыз спиннингтік сабым осындай болды, кайман. Қандай екен бұны да байқап көреміз. Менің спиннингім мына қараңыздар, оның ұзындығы 2.70. Бұл көбіне 2.70 алысқа лақтырғанға ыңғайлы. Мына ривер хантер дейді, яғни аудармасы өзендегі аңшы десем дұрыс болар. 25 грамм ғайын пайдаланатын болсақ, мен көбіне жаңағы осылар мынандай батырғыштарды көп жіптерді 18 алдым, 20 алдым, 22 алдым, ең ауыры. Қазір енді біз он бестікте бар.
Бестікті салсақ та болады. Кейбір құйрығын астыға қарап жатады. Кейбір бақшылар үстіге қояды. Менімше астыға қойған дұрысақ. Көбіне бақшылардан осылай астыға қойған байқап жатам. Шамамен бұлай болса, қазір мынау үстіге қараса. Міндет түрде батырғыштың ілмегі мына домалағы үстіге қарап тұрған дұрыс. Құйрығымды қазір астыға қарайды. Қазір салып қойып осылай енді. Мына көрейік осы бір жерлерге арты. Нағыз балдырдың үстіне түскен сияқты. Саптың ұзындығы 2.70 ғой. Алысқа лақтырғанға өте ыңғайлы. Шыны керек. Негізі әдеттегіде бақшылар көбіне стандарт, яғни 2.40 см пайдаланып жатады. Бірақ меніңше 2.70 өте ыңғайлы деп, алысқа лақтырғанға да әсіресе мынандай көлдерге барып жатсаңыз. Егер өзеннің де аңғары кең болып жатса, одан сізге бір қандай да бір кедергі болмайды. Мұны жерде қамыс қамыс. Осы бір тұсқа қарай лақтайықшы мен әбір жерге. Бағана айтып кеттім, біз облыс орталығынан қазір 300-ге жуық шақырым жердеміз. Мына жерде де көлдің жағасы қоқысқа толы. Сұмдық әлі. Мына мында менің екі қармағым тұр. Әзірге әмсіз. Нағыз мына тұқы тұқымдастағы балықтың жүретін жері мына. Бірақ қармақтар өнсіз. Сөйлеген жатқыш қадамдан жақы лақты. Не, бірек рет. Шылдырмағымыз. Шылдырмағымызды өнімізді. Қаны тағы да тап-тап-тап. Сауғаранда уақыт балық ұшылау үшінде жылқа отырған ғаны тағы да. Бір екі рет орып жатып, қазір асықпай құндайды. Уақыт балық құйым сауғаранды. Тағы да ұрсың бір екі рет. Бұны осы бір жерде бір шұңқыр бар. Мен жерде спиннинг саппен отырған едім. Қасымда қармағымда шылдырлай жүрді. Міне, қараңыздар қыз. Сақ күтейік кішкене сәл. Әлді бірденге түсті мекен. Жолқылап жатқан сияқты. Шылаушын. Шылаушын жұмыс істей бастады. Біз көрейік тағы. Соңғарында әдеттегіде қара көз балығы уақ. Немесе мөңке болу мүмкін. Әрі балықтысы бірден белгілі ол. Армамыза майстыра жөнетіп,
Жоқ, я уақ балық. Шылаушында дар бері жылқылап жатыр екен. Шылаушын жұмыс істей бастады. Қазір сәлден жүгерімізде жұмыс істеп қалар. Ерінбей жиі жаңартып отыр ғой жемтікті. Уақ балық болса да шығарайық та қайта жіберейік. Оның өзі бір қызық қой. Әпсі біз кегелі бір міне. Шылдырмақтың өнін естімедік қой. Соңғы сәтте ғана міне. Шылдырлай жөнеді. Біраз болды шылдырмақтың өнін естімегені. Сағынып та қалдық. Кішкентай сазан. Мінекей қараңыздар. Қымбатты көрерме, таңнан бері күткен олжамыз. Балқаштың мына сары алтындай сазаны күнге шығалысыңызда қараңыздаршы қандай. Жер безектерінен қып-қызыл. Керемет, е? Шамамен салмағы бір 200-300 грамм болады. Балықшылар әдетте бұндай уақ балықты жібере салады. Біз де солай істейік. Апсы мына деп. Мен сені жіберейін, сен маған үлкен балықтар шақыр ал. Қане. Уақ балық түртіп отырған. Ал енді белсенді бола бастады. Енді ұстаймыз. Міне түс ауа. Қармақтар ақырын қозғалғандай болды ма? Thank you.
Karanızlar çıkandı keremet. Biz bunu Kamıs'tan arasından Aşıkkölge karay çıktık. Dəl qazır biz Balkaş'tan şıkılısındağı Tahtar Jağalı'ndan. Sizler bilgen bediğinizdir. Balkaş'ta osunday Tahtar Jağalı'lar bar eken. Karanızlar çıkandı kazıp keremet körünüz. Негизинде Балкашта мындай жагылы өтө көп. Я Талдырган аймагында, Баканас аймагында, Астана, Нур-Султан каласынын таш жолунда ага жагылау арине кумду болуп келет ошол жактар. Ал мына чыгысы мен солтүстүгүндө ошондой таттар жагылы көп деп кездесип. Мында чыккан максатыбыз азыр биз спиннинг кармактар менен жаткышка лактап көрмөкпүз кармагыбызды. Kamıs'tan arasından biz tağından beri uaq balıkları gana karmağımızda eliktirdik. Obalına kalmaydı, onları da koyabildik. Hazır mene bizden şarma tutuğumuz menen burun kırsıptı getti, karmağı alıp lahtırıcadır. Al men, birinci de, yıldıkta özümün şomulum olsunun aşkın. Hazır mene suva şomul kolu. Şimdi şu ağı da son day bir keremet olsunan paylana oturup suva şomul olum. Әлбәттә, нисесе, маса мен сонаға таланып жатырмын. Бет аузымды мына осылай қорғауға тура келді. Қымбатты көрермен, біздің шығармашылық тобымыздың мүшесі Олжа Хабарының режиссері Данияр Мұстафаев. Дәке, сіздің Балқашқа келуіңіз алғаш, е? Иә, бірінші. Анда жалпы қармақ ұстағаныңыз алғаш қой деймін. Мен қармақ бала кезімізде ұстаттық. Бірақ осындай жатқышқа үлкен суда бірінші. Енді біз былай бізде ауылда Асман деген балық бар. Иә, иә. Ол енді жай қолдан жасалған қармақпен ұстайтынбыз ғой. Мынау қазір қармақты лақтырып осындай балық ұстаған. Өзіңізді бірден бір тәжірибелі балықшы ретінде бағалайсыз. Қалай екен жалпы? Эмоция, балықты жаңағы мынау қармақ соққандағы қолыңызға сезілгендегі. Мынандай нәрсені айтып беріңіз. Енді жай айтып тұрмын ғой, ауылда ұстағанбыз деп. Бірақ бұндай үлкен балық ұстамақ, мен басына шошып кеттім, не болғанын түсінбей қалдым өзім. Тарт-тарт дейді. Каз кетип калат дейт сол жаа агаларыбыздын айгайлагандан калай тартып алганымды билбей калдым өзүм. Эсим чыгып кетти, балык ұстап жатырмы жок анда башка нерсе түшүп калды ма деп. Сол мунга жеткен кезде сол жаа саскалактагандан кармакты ыңгайсыз ұстап өзүм алдым. Бирок деген балыктын артынан болса кеттиңиз. Энди келип турган балыкты жалынан тиштеп жатып алууга туура келди энди. Айтор Олжамызды жібермей ұстап қалдық енді. Әген біз енді үйреніп қалдық қой, қазірге барып бір нәрсеге үйреніп алдық қой. Біз мына баса, мына сона дегенге мына бетімізге бет бергенімізді киіп алдық басымызды. Бірақ сіз енді адреналин болғаннан кейін кірісіп кеттіңіз. Баса да шақпайды ғой, сізді әнді сезбей тұрсыз. Менің қаным ашық, сондықтан масалар маған көп келе бермейді. Көріп тұрған шығарсыз. Тағы да олжалы болыңыз енді. Әмин, айтсам қармағыңыз майланар тағы да. Рахмет, сендермен бүгін келіп, бірінші рет осындай балық ұстатқан сендерге де рахмет. Осындай олжалы. Енді сендермен постоянно жүретін сияқтымын. Көреміз енді. Бірақ әлі басылмай тырыстым. Суға да түсіп кеттік. Дәке, құттықтаймын. Рахмет. Негізі жолың болушы керек екенсің.
Келесе бир эмес, эки. Балыкта болот. Шу, бирөөнү жиберип алдык, э. Бирөө биздин гана. Келин мына. Буну алып алыптын. Жылан балыктын астына салып коёюн. Бүгүнгө биздин Балкаш көлүндөгү олжабыз мына. Мурасына бир жылан балыгы. Ат балыкка да кармак курган эдик. Өкүнүчкө карай бизге буйрумады. Эсесине әріптесіміз Данияр 2-1 жыртыш балыгын канжыгасына байлады. Өздөрүңүз көрүп тургандай. Бизге келген конак үнөмү олжалуу айтат. Улай болсо биз да кеч батпай жолго чыгайык. Келеси кездешкенче сау саламатта болуңуздар. Thank you.